Қазақстан мен Өзбекстан сенаторлары арал проблемасын талқылады. Самарқандта екі жақтың ынтымақтастық жөніндегі комиссияның кезекті отырысы өтті. Жоғары палата спикері Мәулен Әшімбаев арал мәселесіне оның салдарынан жоюға қатысты бірлескен жұмысқа баса мән берді. Өңіраралық және шекара маңдағы ынтымақтастықты дамыту мен бауырластықты нығайту қажеттігі айтылды. Өзбекстан Олий мәжілісі сенатының төрайымы Танзила Нарбаева парламентаралық ынтымақтастықты қалыптастыру жолында жүйелі жұмыс жүргізген Қазақстанға алғыс білдірді. Отырыста сайлауды бақылау жөніндегі мониторингтік комиссиялар кезінде бірлескен жұмыс барысы да сөз болды. Соңында сенаторлар туризмді дамыту, су ресурстарын басқару, Орталық Азияда қауіпсіздікті қамтамасыз ету және тартылған теңіз салдарын жоюға белсенді атсалысатынын жеткізді. Біріккен ұлттар ұйымы және барлық әлемде қоғамдастық аралдың құрғауын қазіргі таңдағы жаһандық экологиялық проблемалардың бір ретінде атады. Қазақстан мен Өзбекстан арал өңіріндегі жағдайды айтарлықтай тұрақтандыруға мүмкіндік беретін тиісті шараларды және жобаларды іске асыруда. Бүгінгі отырыс кезінде біздің депутат әріптестеріміз арал проблемасын шешу жолында парламенттеріміз тарапынан атқарылатын бірлескен жұмысқа қатысты тың идеялар мен ұсыныстарын ортаға салады деп үміттенеміз.